Саламатсыздар ма, менің тәтті үй каналымның қонақтары. Сіздермен бірге бүгін біз экономный дейміз ғой, сондай экономный котлеттер пісіретін боламыз. Бізге ол үшін қайнатылған қара құмық гречка, осындай бір кесе, 500 граммдай фарш қажет. Енді осыны араластырамыз. Piyazımızı ұсақтап турап аламыз. Мясорубкадан өткізіп алсаңыздар да болады. Мен осы азғантай пияз үшін мясорубкамды түгелмен қосқым келіп тұрған жоқ, сондықтан қолмен тураймын. Гречкамыз қайнатылған, пісірілген гречка. Перец пен тұз. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Біздің фаршымыз осындай болды. Жақсы котлеттер шығады. Қатты сұйық болып кеткен жоқ. Енді котлеттерімізді домалақтаймыз. Осылай деп ұнға аунатып аласыздар. Әйтеуір. Мінекей біздің котлеттеріміз шариктеп болдық. Бізде жарты килограмм фарштан 16 котлет шықты. Ал енді осыны табағына қыздырып, табаға қуырып аламыз. Табамызды қыздырып қоямыз. Табамызға сұйық май. Біздің майымыз қызды. Енді котлеттерімізді осылай деп жағы қызарғанша қуырып аламыз. Иісі деген әлден керемет шығып жатыр. Котлеттеріміз әдемі пісіп жатыр. Тасып кеткен жоқ. Өте әдемі. Видеоның соңына дейін бізбен бірге болыңыздар. Подписка жасап, лайк басып, комментарий қалдырып, қоңыраушаны басып отырыңыздар. Котлеттеріміз қуырылып жатқан кезде енді біздер үстіне салатын соус дейміз ба, подливка дейміз ба, сонымыздың пиязы мен морковын дайындап аламыз.
Мен сәбізімді осылай үккішін өткізіп алдым. Сіздер өздеріңіз білесіздер, енді қолмен турасаңыздар да болады. Қызарған котлеттерімізді осылай деп бөлек ыдысқа салып аласыздар. Біздің котлеттеріміз қуырылып болды. Енді осы майға дайын тұрған пиязымыз бен сәбізімізді саламыз. Біздің енді соусымызға 2 қасық томатная паста. Сосын мынандай десертный қасықпенен осындай азғантай қант қосамыз. Соған енді 200 граммдай су жақсылап араластырып, қуырылып тұрған жаңағы пиязымыз бен сәбізіміздің үстінен құямыз. Енді жаңағы дәмдеуіштерді қара бұрыш, қызыл бұрыш дегендерді енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша саласыздар. Мен котлеттің ішіне салдым, тұзын, барлығын, сондықтан мынаған тұзда ештеңе салмаймын. Соусқа лавр жапырағын салсаңыздар да болады. Мен өзім лавр жапырағын онша көп қалай бермеймін, сондықтан мен қоспадым. Енді осы қайнап тұрған соусымызды дайын тұрған котлеттеріміздің үстіне құямыз. Енді осыны астын баяулатып қойып, бір 15 минутқа бұқтырып аламыз. Біздің котлеттеріміз дайын болды. Ezilip ketken жоқ, әп-әдемі болып тұр, сол алдында. Көкөніс сеуіп. Енді гарнир береміз десеңіздер, өз еріктеріңіз, картофельный пюре болмаса, жаңағы макарон қайнатып, басқа да заттарды күріштен қайнатып, гарнир жасап бере берсеңіздер болады. Ал біздің осымен тамағымыз дайын. Тамағымыз дайын. Енді тамағымыздың дәмін көрейік. Жеп көрмесең де, иісі деген мұрынды жарып тұр ғой. Бізбен бірге осындай тамақ жасап көріңіздер. Осымен бүгінгі біздің тағамымыздың дәмін көрдік. Өте керемет. Жемейде дәмін білуге болады. Қандай дәмі өте дәмді, тәтті екенін сіздердің отбасыларыңызға ұнайды деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған бүгін мен Райхан. Сіздерді мен әрдайым өзімнің тәтті үйімде күтетін боламын. Сіздерге өте көп рецепттер көрсететін боламын. Сіздермен бірге көп тағамдар пісіретін боламыз. Қонаққа келіп тұрыңыздар каналымызға.